Елдің басты ақпараттық арнасында Prime Time хабары студияда Жайнагүл Төлеміс. Бүгінгі күн біздің есімізде қандай ақпараттармен қалады? Жылына 70 мың машина. Үкімет басшысы Қостанайда автокөлік шығаратын кәсіпорындарды аралап, жастар қызыққан IT жобалармен танысты. Еліміздің шығысында іргесі өткен ғасырдың 39-шы жылы қаланған аурухана бар. Апатты деп танылған көне ғимарат 50 мыңдай тұрғынға қызмет көрсетіп келеді. Шойын жолда қайнаған өмір. Шымкентте темір жол желісінің қауіпсіздік деңгейі 25%-ға жақсарып, жұмысшылардың еңбек өнімділігі артып келеді. Ерекше балаларға арналған жеке инклюзивті инфрақұрылым бағасы өте қымбат. Дамыту орталықтарында лицензия жоқ, ал диагностикалық процедуралардың кезегі шайға дейін созылады. Ерлан Қошановтың жеке қабылдауында болған астаналық азаматша осылай деп шағымданды. Аманат партиясының төрағасы бұл сын ескертпелер партияның ерекше балаларға барынша қолайлы жағдай жасау бағытындағы жұмысында және заң шығару ісінде ескерілетінін айтты. Әрі ерекше қажеттілік бар балаларды жан-жақты қолдау мәселесіне Аманат партиясы әрдайым жіті назар аударады деді. Мәселен, былтыр партияның сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыру аясында дамуы кешеуілдеген балаларға 8 ерте араласу орталығымен мектеп қабырғаларында 61 инклюзив сынып ашылған. Алматыда Түркияның тұңғыш президенті Мұстафа Кемал Ататүрктің ескерткіші қойылды. Еңселі мүсін Әл-Фараби даңғылы бойындағы қайраткердің аты берілген саябақ орнатылды. Салтанат шараға еліміздің мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева, қала әкімі Ерболат Досаев, Түркияның Қазақстандағы елшісі Мұстафа Капучу және Түрксой халықаралық ұйымының бас хатшысы Сұлтан Раев қатысты. Қазақстан мен Түркияның арасын тек сауда экономикалық қатынасқаны емес, тамыры терең ортақ мәдени мұрада байланыстырады. Сондықтан мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Түркия Республикасының 100 жылдығына орай елімізде бірқатар игі бастаманың жүзеге асатынын айтқан еді. Мұстафа Кемал Ататүрікке Алматы төрінен ескертіш қойылуы соның бір айғағы. Бауырлас Түркия елінің мерейтойына орай Астанада Анадолы көшесі, Шымкентте Түркия даңғылы мен саябағы және Алматыда Мұстафа Ататүріктің ескерткіші ашылатынын атап өткім келеді. Түркия біздің ежелден еншісі бір тамырлас туысымыз. Сондай ақ Қазақстанның ең жақын әрі сенімді стратегиялық серіктесі. Түркияның тұңғыш президенті реформатор Мұстафа Кемал Ататүрік ескерткішін мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева мен қала әкімі Ерболат Досаев ашты. Шараға еліміздің зиялы қауым өкілдері мен түрік диаспорасы да қатысты. Ататүрік есімі бауырлас түрік ұлтына ғана емес, түркітілдес елдер үшін етене жақын тұлға дейді министр. Мемлекет басшыларының арқасында осы күндері біздің елдер арасындағы қарым-қатынас жаңа деңгейге көтеріліп, қазіргі таңда барлық салаларда қарқын дамып келеді. Әсіресе бауырлас екі ел арасындағы ынтымақтастық алтын көпірі болған мәдени байланысымыз зор. Мұстафа Кемал Ататүрік Түркия Республикасын құрып 1923 жылдан 1935 жылға дейін басқарған. Ол жүзеге асырған мәдени, саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалар заманауи қоғамның құрылуына үлкен үлес қосты дейді бауырлас елдің елшісі. Ататүрік 1933 жылында 1933 жылы Мұстафа Кемал Ататүрік түрік елдерінің тәуелсіздік алуына асыға күтетін және бірінші болып қолдау көрсетуге дайын екенін мәлімдеген. Бауырластық тамыры тереңде екенін осыдан көрінеді. Міне бүгін қазақ үкіметі Алматыда ғана емес, Астанадан бір көшеге атында берді. Еңселі ескерткіш үшін алғысымыз шексіз. Бұл Қазақстандың жалпы түрік елдерінің интеграциясына, мадани интеграциясына, мадани байланысын шыңдауға қосқан салымы Қазақстан бұл инициаторында шул еменіче Түрксойдың түзілуші шул Алматыда түзілген. Сондықтан біз үшін Алматы шары біздің Түрксойдың мекені болып істеледі. Биіктігі 3 метрлік қоладан құйылған ескерткіштің авторы мүсінші Айдос Бүркітбаев пен Тимур Ермұхамедов. Олар қайраткердің образы арқылы Түркия елінің алға басып дамып келе жатқанын көрсетіпті. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, 24 кезет, Алматыдан. Қостанайда машина жасау саласы қарқынды дамып келе жатыр. Жергілікті зауыттан былтыр 90 мың көлік шығарылды. Алдағы жылдары бұл көрсеткіш еселене түспек. Премьер-министр Әлихан Смайыловтың қатысуымен кәсіпорында тест түрінде Chevrolet Onix автокөлігінің желісі іске қосылды. Сонымен қатар өңірде Kia зауытының құрылысы жүріп жатыр. Қостанайға жұмыс сапарымен барған үкімет басшысы бірқатар өндіріс орындарын аралап көрді.
Айналасы ат шаптыр мына үлкен аумақта келер жылы жаңа автозавод бой көтерет. Жоба құны 90 миллиард теңге. Бұл жерде Kia брендінің 3 моделі шығарылады. Kia Казахстан компаниясы былтыр сәуірде құрылып, қазан айында Қостанайда зауыт құрылысы басталды. 2025 жылдың маусым айынан бастап, зауытта жыл сайын 70 мың Kia автомобилі шығарылады. Жобаға шамамен 200 миллион доллар инвестиция саламыз. 1,5 мыңға жуық жұмыс орнын құрып, автомобиль өндірісіндегі тәжірибемізді бөлсеміз. Бұдан бөлек алдағы айларда жергілікті автозаводта Chevrolet Onix желісі іске қосылмақ. Бұл қолжетімді көлік түрінің өндіріске енгізілуімен 400 жұмыс орны ашылады. Машина жасау саласының импорт алмастыру бағытында да айтарлықтай жетістіктер бар. Мысалы, Агромаш холдингке қарасты оқшаулау орталығында ауыл шаруашылығы техникасының 5000-ға жуық ірілі ұсақты бөлшектері өндіріледі. Бұл өте маңызды орталық, неге десеңіз, қосылған құн Қазақстанда болады, және жұмыс орындары Қазақстанда болады. Шағын және орта бизнесті дамытуға мүмкіндік болады. Сондықтан осындай индустриалдық зоналарда шағын бизнесті тарту үшін біз жағдай жасаймыз. Былтыр қолға алынған мемлекеттік ауыл аманаты бағдарламасы өзінің тиімділігін көрсетті. Қостанай облысында осы жобаға 300-ге жуық адам қатысты. Солардың бірі Қымбат Көкеева. Ол 2,5%-тік жеңілдетілген несиеге етті тұқымды 13 ірі қара сатып алды. Жас кәсіпкер онымен тоқтап қалмақ емес. Хочу расширять именно в мясном направлении. Алдағы уақытта мал басын көбейтіп, ет дүкенін ашқым келеді. Дайын өнімдер шығаруды қолға алсам деймін. Сосын болашақта өндірістік ет цехын ашу жоспарда бар. Жалпы біз көріп отырмыз, ауыл аманаты бағдарламасы өзінің тиімділігін көрсетіп жатыр. Былтырдан бастап барлық өңірлерде біз осы жобаны іске асырудамыз. Былтыр 12 мың микронесие берілді. Биыл тағы да 100 миллиард теңге бөліп 17 мың несие береміз. Ары қарай жыл сайын осы бағдарламаны біз кеңейтетін боламыз. Қостанайда талапты жастарға барынша қолдау көрсетіледі. Былтыр IT саласын игеріп жүргендер үшін жеке ғимарат салынды. Бұл жерде әркім жоғары технологиялы жобаларын зерттеп жетілдіреді. Наш стартап. Біздің стартапта оқуға түсу үшін қажетті ақпараттар жинақталған. Бұл жобамен жарты жыл жұмыс істедік. Қазір 508 жоғары оқу орнына қатысты мәліметтер базасы бар. Каспиан стартап 2023 байқауында 213 команданың ішінде үздік ондыққа кірдік. Осы орталықта болған Әлихан Смайылов жергілікті IT қауымдастығы өкілдерімен кездесіп, олардың стартап жобаларымен танысты. Қостанайға жұмыс сапары соңында премьер-министр облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы жөнінде кеңес өткізді. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет. Былтыр көрші мемлекеттердің сұрауымен қазақстандық сақшылар ел аумағында 125 қылмыскерді ұстаған. Бұл туралы қазақ, қырғыз және өзбек елдің ішкі істер министрлерінің кездесуінде айтылды. Астанада өткен басқосуда тараптар қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, трансұлттық ұйымдасқан қылмысқа, халықаралық терроризм мен экстремизмге, сондай-ақ заңсыз көші-қонға қарсы іс-қимыл мәселелерін талқылады. Кездесудің нәтижесінде қылмысқа қатысы бар адамдар туралы мәліметтермен бөлісуге бағытталған хаттамаға қол қойылды. Наше сотрудничество в целом развивается успешно. Жалпы алғанда біздің ынтымақтастығымыз жедел қызметтің барлық бағыттары бойынша қарқынды түрде дамып келеді. Ауыр, аса ауыр қылмыстарды бірлесіп ашуда, қауіпті қылмыскерлерді ұстауда көптеген оң мысалдар бар. Қылмыстық істер бойынша өзара құқықтық көмек көрсетіп, тәжірибе алмасамыз, іздестіру жұмыстарда нәтижелі. Все мы понимаем, что невозможно вести эффективную. Бір ғана мемлекеттің күшімен қылмысқа қарсы тиімді күрес жүргізу мүмкін емес. Өйткені бүгінде қылмыс түрлері трансұлттық сипатқа ие. Сондықтан бірлескен іс-қимылдар мен көрші елдер арасындағы өзара серіктестік өңірдегі тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз етудің басты кепілі. Ауа райының қолайсыздығынан Теміртау қаласының маңында 16 көлік соқтығысып қалды. Арасында Алматыдан Астанаға қатынайтын автобус та бар. Жол апатының салдарынан 2 адам жарақат алды. Олар Теміртау қаласының ауруханасына жеткізілген. Қазір оқиға орнында полицейлер жұмыс істеп жатыр. Ақ түтек боранның салдарынан Қарағандыдан Теміртауға дейін аралық уақытша жабылды. Соңғы ақпарат бойынша тыс жолда қозғалыс реттелді.
Ал Шымкентте теміржол магистральды желісінің қауіпсіздік деңгейі 25%-ға жақсарды. Сала мамандарының айтуынша, механикалық жабдықтар мен заманауи техникалық мүмкіндіктердің жақсаруының әсерінен шойын жол бойында оқыс оқиғалар азайған. Одан бөлек қарапайым жұмысшылардың еңбек өнімділігі артып, аймақта модульдік нысандар мен жыну бекеттері ашылып жатыр. Тақырыпта әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан толықтырады. Тәшенбай Әліқұлов теміржол саласында 10 жылдай уақыт еңбек етіп келеді. Тәжірибелі маманға жүктелетін жауапкершілік жүгі жеңіл емес. Ауа-райы қанша құбылса да, теміржолда темірдей тәртіп болу керек. Әрине, ең алдымен күтіп ұстау жұмыстарының маңызы зор. Сонда ғана жол сапасы жақсарып, пойыздың жүру жылдамдығы артады дейді ол. Бәрін тексеріп шығамыз, қараймыз бәрін. Жауапкершілік жұмыс болғаннан кейін біздің міндетімізге сол жұмыстар кіреді. Жаңа инструмент, жаңа нелер, техникалар бәрі бар, жеткілікті бәрі. Қысы жазы күннің ыстығы, суығы мынандай жаңбыр, қар қарамаймыз. Шымкент магистралды желісінде 2000-дай адам еңбек етіп жүр. Былтыр олар 40 шақырымнан астам темір жолды күрделі жөндеуден өткізді. Бұған қоса тағы 170 шақырымда жол қалыпқа келтірілді. Қарапайым жұмысшылардың қол еңбегін жеңілдету үшін жаңадан құрал саймандар сатып алынды. Теміржол арқылы жолаушылар мен жүктердің кедергісіз тасымалдануы ел экономикасы үшін аса маңызды. Ал сала мамандарының шалғай елді мекендерде алаңсыз жұмыс істеу үшін қолайлы жағдай қажет. Осыны қамтамасыз ету мақсатында ел бойынша 132 модульдік нысан салынды. Жаңадан 1224 жылыну бекеті ашылды. Өткен жылдың қорытындысы бойынша жол қауіпсіздігі 25%-ға төмендеді. Жоспарымыз өте ауқымды. Алда тек қана теміржол қауіпсіздігін қамтамасыз етіп қана қоймай, біз жол қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын арғыдай дамыта түсетін боламыз. Былтыр теміржолшылардың жалақысы 20%-ке көбейді. Осылайша өндірістік қызметкерлердің орташа табысы республикалық деңгеймен салыстырғанда едәуір артып отыр. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, 24 кейзет, Шымкент. 260 миллиард теңге былтыр қазақстандықтар ұялы байланыс қызметінде осынша қаржы жұмсаған. 2023 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстандағы жалпы байланыс қызметінің көлемі 7%-ға артып, 1 триллион 200 миллиард теңгені құрап. Толығырақ экономикалық шолушымыз Бақыт Топтаевадан білсек, Бақыт, мобильді байланыстың тарифі өсіп жатыр, сәйкесінше сапа да жақсарып жатыр деп ойлауға бола ма? Өкінішке қарай олай айта алмаймыз. Ұялы байланыс операторларының техникалық мүмкіндігіне байланысты болып отыр. Жалпы тарифтің 57%-ға дейін өскені белгілі. Сол себепті бәсекелестік қорғау және дамыту агенттігі тиісті тергеуді бастады. Ал баға неліктен күрт өсті? Бұл тарық айдарында тарқатып айтайын. Республикадағы байланыс қызметінің тең жарымы Алматы қаласында көрсетілген. Ұлттық статистика бюросының ұсынған мәлімет осындай. Жалпы оңтүстіктегі шаһар халқы пошта, курьерлік қызмет, стационарлық телефон қызметі сияқты байланыс қызметін ең көп тұтынады. Оның көлемі былтыр 2%-ға артып 685 миллиард теңгені құраған. Бас шаһарда 15%-дық өсім тіркелді. Сөйтіп астаналықтар 309 миллиард теңгенің қызметін тұтынған. Қарағанды облысы 7%-дық өсіммен озық үштікті түйіндеп тұр. Облыс тұрғындары 23 миллиард теңге жұмсаған. Ал Түркістан мен Қызылорда өңірлерінде 8,5 миллиардтан ғана келеді. Күнгейлігі халық байланыс қызметін аса көп пайдаланбайтын көрінеді. Бір қызығы, Қазақстандағы ұялы байланыс қызметінің 88%-ы Алматының үлесінде. 2023 жылы елдегі мобильді байланыстың ақшаға шаққандағы көлемі 260 миллиард теңгеге жуықтаған. Мына кеседе көріп тұрғандарыңызда ұялы байланыс қызмет үшін Алматы халқы 230 миллиардқа жоқ қаржы шығындады. Астанада бұл сома 30 миллиардқа тақаған. Есесіне Маңғыстау облысының тұрғындары 78 миллиард, Атырау өңірінің халқы 45 миллиард теңгенің қызметін тұтыныпты. Жамбыл облысындағы мобильді қызметке 18 миллиард қаражат жұмсалды. Ұлттық статистика бюросы ұсынған мәліметке сүйенсек, желтоқсанда интернетті қосылған ұялы байланысы бар 17 миллион 927 мың абонент тіркелген, ал қараша айында бұл сан 40 мыңға артық болған еді. Сонда Бақыт, 40 мың тұрғын ұялы байланыстан бас тартқан ба, әлде басқалай себеп болуы мүмкін бе? Жайнагүл, негізі бұның нақты себебінің білмеппін, бірақ әйтсе де мынандай тұжырым бар. Енді 18 миллионға жуық тіркелді деп айтып отырмыз ғой абонент санын. Оның барлығы 1-2 симка ұстауы мүмкін. Енді мынау тариф көтерілген соң, бір симкадан бас тартып, біреумен ғана байланыста ұсталуы мүмкін енді.
Я былтыр тарифтік жоспар бойынша 57% өсім тіркелген, әсіресе мамыр мен шілде аралығында 30 түрлі тарифтік жоспардың құны қымбаттады. Осыған байланысты бәсекелестік қорғау және дамыту агенттігіне 200-дей шағым түскен. Құзырлы орган бұл жағдай бойынша тергеуді бастады. Мы выявили признаки согласованных действий. Ұялы байланыс операторлары өзара келісіп тарифті бір уақытта көтергенін анықтадық. Сонымен қатар абоненттерге кей тарифті қосқызуға тырысады. Мысалы, бағаны көтерген соң қосымша қызметті қостыруды ұсынады. Азаматтар көбіне осындай сипаттағы шағым түсірген. Ал байланыс операторларының бірі бұған қатысты мынадай уәж келтіреді. Біз 3 жыл бойына мораторий болған бізде. Біз тарифтерді 3 жыл бойына мүлдем көтерген жоқпыз, түрткен жоқпыз. Сондықтан да бұл кішкене 3 жыл бойына қолмен мәжбүрлі түрде ұстап отырғандықтан біз көптеген шығындарға алып келді бұл. И сондықтан да біз осы жылы уже көтеруге мәжбүр болдық. Және оған байланыс, бұл тек қана біздің тариф қана емес, сонымен қатар коммуналдық төлемдерде артып жатқанын өздеріңізде көріп отырсыздар ғой. Ұялы байланыстың тарифтік жоспарын түзуде бірнеше фактор ескерілет. Оған базалық станцияның құны, оны орнату, орнатылған жердің жалдау бағасы кіреді. Оған қоса өзге де шығын жетерлік. Каждый новый телефон это... Әрбір жаңа телефон, әрбір жаңа байланыс құралына қызмет көрсету үшін техникалық талаптар жоғарылай береді. Сол себепті ұялы байланыс операторлары жаңа жабдықтар алуға міндетті. Мүлтіксіз байланыспен қамтамасыз ету үшін жыл сайын IT шешімдер мен бағдарламалық қамту түрлері жаңарады. Мысалы, бір телефон қоңырауын қамтуға 17 түрлі жүйе іске қосылады. Бұның бәрі оператордың мойнындағы шығын. Өйткені қажетті құрал жабдықтарды шеттен алдырады. Доллар өсіп, теңге әлсіресе, сәйкесінше ол құралдардың барлығы қымбаттай береді. Бұл да байланыс бағасын өсуіне әкеп соғады. Қайткен күннің өзінде мобильді операторлардың тарифті өздігінен орнатуға құқығы бар. Байланыс жөніндегі заңға осыған мұрсат береді. Бірақ тарифтік жоспарды өзгертпес бұрын операторлар тұтынушыларды бір ай бұрын ескертуге міндетті. Жайнагүл, мендегі бар ақпар осы. Рахмет үлкен, хабарымызды жалғастырамыз. Ел шығысында әргесі сонау 1939 жылы қаланған аурухана бар, апатты деп танылған көне ғимарат әлі де 50 мыңдай тұрғынға қызмет көрсетіп келеді. Ал емдеу мекемесінің жаңа ғимаратқа қашан көшетіні әлі белгісіз. Көп салалы медициналық орталықтың құрылысы 3 жылдан бері қаржы тапшылығынан тоқтап тұр. Аурухана дәрігерлері стационарда орын жетпеген соң емделушілерге өз кабинеттерін босатып берген. Науқастар тар жерде емделіп жатыр. Қалыпты жағдайда бір науқасқа 7 шаршы метр жер керек. Бұл талаптар өрескел бұзылған. Мен палаталардың кең болғанын қалаймын, кереуеттер бөлек болғаны дұрыс. Бұл травматология бөлімшесі операциядан кейін тыныштық орнағаны керек. Көне ғимараттың терезелерінен жел гулейді. Аязды күндері азынап кетпес үшін терезелерін полиэтиленмен қаптап, көрпемен қымтап қойыпты. Ридерге заманауи аурухана керек. Бұл мәселе ұзақ жыл бойы шешімін таппай келеді. 2021 жылы көп салалы медициналық орталықтың құрылысы басталды. Емхана, стационар бәрі бір жерде орналасады. Біз жаңа медициналық орталықты тағатсыздана күтіп жүрміз, жағдайымыз осы. Тар жерде күн кешіп жатырмыз, әсіресе науқастарға қиын. Бұл құрылысы сағызша созылған Ридердегі көп салалы медициналық орталық. Емхананың ғимараты салынып біткен, ал стационардың құрылысы басталмапты. Маңызды жобаға облыстық бюджеттен 3 миллиард, республикадан 2 миллиард теңге инвестиция құйылған. Жобаның жалпы құны барлық түзетулерді қосалғанда 30 миллиард теңгеге жуықтайды. Құрылыс компаниясы жақында тапсырыс беруші, яғни денсаулық сақтау министрлігінен 2 миллиард теңгенің траншын күтіп отыр. Көп замай қосымша тағы 1,8 миллиард теңге түседі деген жоспар бар. Осы нысанды биыл 100% қаржыландыру туралы мәселе қаралып жатыр. Өйткені оның әлеуметтік маңызы өте жоғары. Бюджеттік заңнама бойынша облыстық бюджеттің 10%-ін қосымша қаржыландыру тиіс болатыны. Бүгінде облыс өзінің қаржыландыру үлесін орындады. Ендігі мәселе денсаулық сақтау министрлігіне келіп тіреледі. Елімізде медициналық мекемелерді жаңартуға жыл сайын мол қаражат бөлінеді. Мәселен, 2023 жылы өңірлерде 90 жаңа денсаулық сақтау нысаны салынып,
4 көпсалалы орталыға ұрухана толық қалпына келтірілген. Ендеше, риддердегі орталыққа да қажетті қаржы бөлініп, құрылыстың тезірек аяқталғанынан ел үміт етеді. Қарлығаш Қасиетова, Вячеслав Ветлугин және Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кейзет. Күнгірісқанмен шекарасқан отандастарымыздың құқын қорғау күші етіледі. Ол үшін еңбек көші-қон саласында 10 мемлекетпен келісім жасалған. Онда қазақстандықтардың шетелдегі еңбек және әлеуметтік құқықтарын қамтамасыз ету тетіктері қамтылған. Бұл жайлы көші-қон комитетінің төрағасы Асқарбек Ертаев мәлімдеді. Оның айтуынша, алдағы уақытта азаматтарымызға Оңтүстік Кореяға 3 жылға жұмысқа баруға рұқсат беру жоспарланып отыр. Айта кетейік, қазір 200 мыңға жуық қазақстандық өзге елдерде еңбек етіп жүр. Екі қолға бір күрек іздегендер Ресей, Польша, Оңтүстік Корея, Ұлыбритания секілді елдерде жиі болады. Қазақстанда Оңтүстік Кореяда жұмысқа орналасуға рұқсат беру жүйесі енгізу бойынша тиісті шаралар қабылдануда. Ағымдағы айдан бастап сапарға дейінгі орталығын құру жұмыстары басталды. Орталықтың негізі міндеті Оңтүстік Кореяда жұмысқа орналасқысы келетін үміткерлердің тілдік курстарды оқыту, Корея тілін білуге тестілеу, біліктілігін арттыру. Францияда конституциялық кеңес иммиграциялық саясат туралы заңның 3-тен 1 бөлігін қабылдамай тастады. Бұл туралы жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары хабарлайды. Бұл орган құжаттың 86 бабының 32-сі үкімет ұсынған заң жобасына сәйкес емес деп кері қайтарған. Мысалы, көшіп келушілерге әлеуметтік төлем берілмейді деген бап заңға қайшы екенін атап өткен. Еске салайық, жақында Франция осы құжатқа қарсы 80 мыңға жуық адам қатысқан шеру өткізген болатын. Акцияға қатысушылар заң жобасында иммигранттарға қойылатын талаптарға күшейтілетінін айтады. Қыс ортасындағы жаз, Испанияда температура 28 градусқа дейін жетті, көршілес Португалияда осындай жағдай, енді қос мемлекетте қуаңшылық мәселесі ұшық барады, сондықтан билік суды тұтынуды шектеді. Күннің ыстығынан тұрғындар мәз болғанымен, мамандар бұл климаттың өзгеруінің көрінісі екенін ескертеді. Осы жаһандық жылынудың кесірінен Австралияның Квинсбен штатының бір бөлігінде дауыл ойран салса, басқа аудандардың тұрғындары 40 градустық аптап ыстыққа дайындалып жатыр. В 2023 адамзат тарихындағы ең ыстық жыл болды. Мамандар бұл одан да ыстық болама деп алаңдаулы. Еуропада қазіргі ахуал сол болжамдарды растап отырғандай. Жыл басынан бері Испанияда аномальды ауа райы тіркелді. Қыс ортасында елдің бірқатар өңірінде күн ысып, ауа температурасы плюс 28 градусқа дейін көтерілген. Бұған мәз болған тұрғындар суға шомылып көңіл көтеруде. Мамандар болса, бұл қуанатындай жағдай емес дейді. Өйткені бірнеше жылдан бері Пиреней түбегін қуаңшылық жайлап ахуал ушыққан. Құрғақшылықтан әсіресе Каталония аймағы көп зардап шегіп отыр. Өңір билігі ауыз су пайдалануды шектеуге мәжбүр. Тіршілік нәрін үнемдеу үшін түрлі шаралар қолға алынып жатыр. Испания мен көршілес Португалияда да қазір күн ыстық. Елдің орталық аудандарында осы аптада сынап бағанасы 24 градусқа дейін көтеріледі деген болжам бар. Бұл мемлекетте де қуаңшылық жиілеп, су қорына кері әсерін тигізе бастаған. Сондықтан елдің оңтүстігіндегі Алгарве өңірінде шаруалар егіс алқаптарын суаруды азайтуға мәжбүр. Аймақтағы қала тұрғындары да суды үнемдеуге көшті. Ал Жапонияда қалың қар жауды. Кей жерлерде оның қалыңдығы жарты метрге дейін жетеді. Қолайсыз ауа райынан тас жолда бірнеше шақырымға созылған кептеліс пайда болған. 800-ден астам көлік тұрып қалған. Жолда қалып қойған бірнеше адам ауруханаға жеткізілді. Күннің суытуы жер сілкінісінен кейін іздестіру құтқару жұмыстарын қиындатып отыр. Өңірде бірінші қаңтарда қатты зілзала болған. Ондаған адам әлі табылмады. Үш апта өтсе де мыңдаған тұрғын жарық пен сусыз отыр. Австралияда да 64 мың тұрғын жарықсыз қалды. Оған Кирилли тропикалық дауылы себеп. Елдің солтүстік шығысындағы Квинсленд штатында қатты жел соғып, нөсер толастамай тұр. Ал штаттың өзге аудандарында ауа райына байланысты ескерту жарияланды. Өйткені синоптиктер алдағы аптада күн қатты ысып, ауа температурасы 40 градусқа жетеді деп болжап отыр. Бұл қаңтар айындағы орташа көрсеткіштен 10 градусқа жоғары. Хабарымыздың ендігі бөлігінде көретіндеріңіз. Жасанды интеллект қазақша сөйледі. Қызылордалық оқушының тың жобасына шетелдік сарапшылар қызығушылық танытып отыр.
Жас ұрпақтың тағдыры, өмірмен денсаулығы, жастар тәрбиесімен кемел келешегін қалыптастыру тетіктері студия қонақтарымен талқылаймыз. Қызылордалық оқушы жасанды интеллектіні қазақша сөйлетті. Қазақ GDP деп аталатын жобаны шетелдік сарапшылардың да қызығушылығын тудырып отыр. Ауыл өрінің цифрлық технологиялардың тың идеясы бірнеше байқауларда жеңіп шыққан тақырып тәріптесі Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Кенесарының кезінде қазақ әскерлері қалай киінді, соған сүйене отыра. Ақпаратты қай жерден алады сонда? Ақпаратты интернеттегі ашық деректерге сүйене отыра, бірінші қазақ таласын, одан кейін қазақ таласына ғимаратты салып берді бізге. Көне дәуірдегі қазақ таласы, жасанды интеллект осында есте жоқ ескі заманның кескінін көз алдыңа әкеледі. Ең бастысы, кез келген қазақ тіліндегі сауалға жауап алуға болады. Асылжан Абдуллаев жасаған жобаның артықшылығы осы. Бұл бағдарламаны телефон қосымшаларында пайдалануға болады. 16 жастағы жеткіншектің идеясы шетелдік мамандардың қызығушылығын тудырған. Рэндалл Бруинс деген Қазақстандағы Ақыштың стратегиялық адвайзері бар. Сол кісінің алдында өз жобамды қорғаған болатын, яғни Қазақ GPT-ді. Жалпы өте керемет отзыв берді. Одан бөлек менің еңбек жетістіктерім бірі ол менің ойымша жаңашылдық, яғни жобалардың жаңашылдығы. Ол қайталанбас, менің ойымша үлкен жетістік. Өнертапқыш жасөспірім Терең Өзек кентіндегі мектепте оқиды. Компьютерді терең меңгеруге деген қызығушылығы 5 жасынан басталған. IT технология тақырыбындағы әдебиеттерді жата жастана оқығанның арқасында осындай жетістіктерге жол ашылды дейді. Асылжан, Сырдария өзенінің 2053 жылғы суретін көре аламыз ба? Иә. Тамаша, міне санаулы секундта ғана жасанды интеллект біздің сұрағымызға жауап берді, яғни суретті алдымызға шығарып тұр. 2050 жылы Сырдария өзенінің кескін келбеті дәл осындай болады екен. Жасанды интеллект бұйрықты бұлжытпай орындайды. Сурет салады, дыбыстап жауап береді, мәтін жазып, есепте шығарады. Жоба бірнеше республикалық халықаралық байқауларда үздік атанып, Асылжан Абдуллаев Астана IT университетінің грантын жеңіп алды. Қазір бұл бағдарламаның 2000-нан астам қолданушысы бар дейді автор. Оқушының ендігі арманы Кореяның Сеултех университетінің грантына ие болып, цифрлық технологиядағы ізденісін тереңдете түсу. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет. Балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мен кәмелетке толмағандарға қарсы жасалған қылмыспен күресте мемлекет басшысы айрықша көңіл бөліп келеді. Жақында Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында бұл бағыттағы жұмыстарды күшейтуді тапсырған болатын. Бұл ретте полиция мектеп басшылығымен бірлесе жұмыс атқаруы тиіс. Қазір қоғамды алаңдатып отырған күрделі мәселенің бірі жастар арасында синтетикалық есірткінің етек алып бара жатқандығы. Президент сол жиында оның таралуын батыл түрде тосқауыл қоюды талап еткен еді. Мен бірнеше рет осы мәселеге қатысты тапсырма бердім, алайда ауыз толтырып айтатын нәтиже жоқ. Синтетикалық есірткінің қол жетімділігі және оның барынша тез таралуы жастар арасында нашақорлықтың белең алуына келіп соқтырады. Оларға нашақорлықтың қаншалықты қатерлі екенін үнемі түсіндіріп отыруымыз қажет. Полиция есірткіні өндіру, оны сату және таратуға қарсы белсенді күрес жүргізуі қажет. Науқаншылдық, көз бояушылық және статистика үшін жұмыс істеу дегенді тоқтату қажет деді мемлекет басшысы. Келешек ұрпақтың шығармашылыққа, спортқа қызығушылығын арттыру жағына көбірек көңіл бөлу қажет. Президенттің тапсырмасының бір бағыты осы. Балаларды еңбекке баулу, волонтерлік қызметке жұмылдырған абзал, көз бояушылық үшін жасалған жұмысты доғару керек деді мемлекет басшысы тәртіп сақшыларына. Мемлекет басшысы жастар арасындағы қауіпті үрдістің бірі электронды темекінің кең таралуына алаңдаушылық білдіріп еді. Осымен күрес бағытында ауқымды жұмыстар басталды. Бүгінде мәжілістің жақында ғана вейп сатуға тыйым салатын құжатты мақұлдағаны белгілі. Оған сәйкес елге вейптерді әкелуге, өндіруге және таратуға тосқауыл қойылады. Заңды бұзғандар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Мысалы, темекінің осы түрін сатқаны үшін саудагерлер 50 тәулікке дейін қамауға алынса, елге әкеліп таратқаны үшін 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал аса ірі мөлшерде саудалағандарға қылмысы үшін қайта ұсталған жағдайда 5 жылға дейін жаза тағайындалу көзделіп отыр. Ол денсаулыққа зиян ғой. Сатуға, конечно, заң қабылдау керек, сатуға болмайтын. Қазір мектеп оқушылары көп қолданады, әсіресе жас балдар. Көп адамдар электрондық темекі шегеді.
білмейм, денсаулыққа пайда емес. Ау бастан запрет қою керек қой ондай нәрселерге. Жиі кездестірем 10 адамның бір жетеуі нететін шығар сондайды. Ол өте қалай маңызды және біздің жастарымызға негізі қалай денсаулығына зиянды. Мектепте оқитын балалардың алдағы өмірі әлі қорқынышты ғой. Өзіңіз қаншалықты жиі тұтынасыз? Негізі шыққаннан бері обычно темекіні толығымен қойып, қазір соған толығымен көшіп кеткем. Екі аптада бір рет сатып аламыз. Түбегейлі тыйым салуға қалайсыз? Дұрыс. Ұлттың денсаулығы, жаңағы алда келе жатқан ұрпағымыздың денсаулығы соған байланысты деп ойлаймын. Осы жастар тәрбиесі, әсіресе мектеп жасындағы жастардың тәрбиесі тақырыбына бүгін тереңірек тоқталғанды жөн көрдік. Студияда екі экспертіміз. Серік Ақылбай, Қазақстан заңгерлер одағының төрағасы, және Жұлдыз Сүлейменова, мәжіліс депутаты, қош келдіңіздер. Серік Байсейітұлы, әңгімені сізден бастасақ, бүгінгі қоғамда жастар тәрбиесі мәселесі меніңше соңғы жылдары өте өзекті болып отыр. Өзіңіз жастар арасында құқықтық сананы қалыптастырудың маңызы жөнінде үнемі айтып жүресіз. Жастар арасында құқықтық тәрбиені күшейту, құқықтық сананы қалыптастыру мәселесі дәл қазіргі таңда неге өзекті болып отыр? Мемлекет үшін, заң органдары үшін, жалпы қоғам үшін. Жалпы енді елімізде жүріп жатқан саяси өзгерістерге байланысты. Біріншіден, екіншіден әділетті Қазақстан құру үшін заңның үстемдігі болу керек. Заңның үстемдігі болу үшін бәріміз құқықтық сауатты болуымыз керек. Әсіресе жастар, болашақ жастарда. Заңды білмеген немесе заңды мойындамау ол түбі жасты қапармайды. Сондықтан да бұған аса қатты көңіл бөлініп отыр. Қазір уақытта бір мысал келтіре кетейін. Қазақстан заңгерлер одағы атынан біз ұсыныс жасағанбыз. Бүкіл республика бойынша жүйелі түрде оқыту. Яғни ол жастарға өзінің программасы бойынша, ауыл тұрғындарына өзінің программасы, қалалық тұрғындарына өзінің программасы. Соның бәрі дайын қазір уақытта мынау мәдениет министрлігінің қабырғасында дайындықтар жүріп отыр. Яғни президенттің берген тапсырмасын біз осылай орындауға тырысып отырмыз. Жастарға аса қатты көңіл бөлу керектігін бүкіл біздің қоғам түсініп отыр. Жаңағы мәжілістің қабылдаған бейіптерге қарсы, одан кейін темекі туралы да қаншама шектеулер жасалып жатыр. Нашақорлық бар. Соның бәрі біз болашағымызды жоғалтпау үшін істеу керек. Себебі қазіргі технология заманында олар мына технология арқылы есірткіні тарқату, әбден жастарды соған үйрету, солар арқылы кейбіреулер же ақша тауып жүреді. Кейбіреулер соны тартып, темекіні де тартып, нашақорлыққа да кіріп, сондай жағдай өте қиын жағдай шындаған кезде. Бұған бүкіл қоғамды қосу керек. Сауаттылықтан басқа тәрбие керек. Менің үші тәрбие тұра Жұлдыз тіпті жақсы айтады педагог ретінде. Мысалы, бүгінгі таңда медианың дамуы, жаңағы Серік Байсейітұлы айтып отырғандай, әлеуметтік желілердің дамуы тәрбиенің бір реңкін өзгертіп жіберген секілді. Өйткені бүгінгі таңда мысалы әлем жетікті оқыған оқу көрсету балалардың ортасында кейде әлеуметтік желіде тарап жатыр да, балалар оны бір бейне бір батырлық есебінде көреді. Ал мынау әлеуметтік желілер арқылы балалардың бір біріне қоқан лоқ көрсетіп жатқан, мысалы соңғы кейсті алатын болсақ, кейде болып ара тұра мұғалімдердің де балаларды ұрып жыққан көріп жатамыз. Осылардың барлығы осы ретте мектепте әлімжеттікті тыю үшін және әлімжеттікті кәдімгідей заң бұзушылық екенін балалардың санасына құйып түсіндіру үшін қандай шараларды қолға алу қажет деп ойлайсыз? Енді жаңа Серік ағамыз дұрыс айтты ғой, ең бірінші бізде заңның үстемдігі мен тәртіп қағидаты бұл біздің қоғамның жаңа саяси мәдениетіне айналуы қажет. Бұл біздің балабақшадан бастап мектеп, колледж, университет қабырғасында және ең бастысы отбасында кәдімгі тәрбиеленіп, насихатталып айтылатын дүниелер. Мен ұлттық құрылтайда да бұған қатысты өзім баяндама жасаған. Мысалы, біздер кезінде қалай тәрбиеледі? Бізге үш ақ сөз айтады. Не жаман болады,
ұят болады, обал болады. Бірақ дәл қазіргі өскелең мына ұрпаққа соны айтсақ, ол өтпейді. Неге? Өткені дәл қазір бізде әлеуметтік желілердің басымдығын біз сезіп отырмыз. Біздің балаларымыздың әрқайсында бір-бір смартфон, смартфон оның досы, смартфон оның кәдімгі күнделікті оқу кітабы, смартфон ата-анасы, смартфон оның қызығушылығын көрсететін сондай бір ауыстырды бұл әлеуметтік желі бүгінгі 21-ші ғасырдың бір шын айтқанда дертіне айналып бара жатыр. Біз білім туралы және тәлімгерлік мәселелер жөніндегі заңға сабақ барысында смартфондарды қолдануға шектеу болатын бір норманы енгіздік. Мәжіліс оны қабылдады, қазір сенатта талқылауда. Сенат әзір өзінің позициясын айтқан жоқ, өткені бұл ертең қалай болады, дұрыс па, дұрыс емес па деп әлде де өздерінің ойын толық айтқан жоқ. Бірақ білім саласының маманы ретінде сабақ барысында заңмен қазір біз смартфонға тыйым салуымыз қажет. Неге? Екі-ақ мәселе айтқым келеді. Біріншіден бұл білімнің сапасы, екінші тәрбие мәселесі. Қазір баланың, енді мұғалім өзінің алдында 25 бала отырсын, 30 бала отырсын, әр баланың бүгінгі таңдағы назарын аудару үшін үнемі енді ізденісте болады ғой. Бірақ дегенмен бізде бұл тыйым болатын болса, онда балалардың өзі біліп қолданбас еді, тик-токта отырмас еді, шын мәнінде сабақта сабақпен айналысып, сабақты түсінуге, мұғаліммен сабақты жасауға мүмкіндігі болатын еді. Екінші тәрбиеге қатысты, енді бұл кең ауқымдағы мәселе. Менің жеке ойымда бірінші біз отбасылық тәрбиені күшейтуіміз қажет. Біз бір кезең болды, көбінесе ойладық, мұғалім, мектеп баланың тәрбиесіне жауапты. Сөзсіз жауапты. Мен оның жауапкершілігін жоққа шығармаймын. Бірақ бала ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі. Отбасындағы тәрбиені біз жоққа шығара алмаймыз. Сондықтан отбасылық тәрбие институтын күшейтуіміз қажет. Ата-аналардың тәрбие институтын күшейтуіміз қажет. Балаға көңіл аударуы, бала қандай контентті қарап отыр, оның моральдық жағы қандай, соған қатысты менің ойымша ата-аналардың жауапкершілігіне қайтадан оралуымыз қажет деп ойлаймын. Осыдан бірер күн бұрын мәжілісте жаңағы вебті тыйым салуға байланысты заң жобасы мақұлданды. Нашақорлық мәселесі бар, шылым шегу мәселесі бар. Осындай деректер көбейіп кетті. Осындай біз көріп отырғандай қатаң жазалардың болуы заң нормасында нені көрсетеді? Жалпы жағдайдың шынымен де өте қауіпті болғаны ма? Жоқ, біз шын айтқанда қазір бір мәселені түсінуіміз қажет. Біз соңғы 2-3 жылда экономикалық мәселені, әлеуметтік мәселені рет-ретімен шешуді қолға алдық. Бірақ күрделі мәселе бар. Оны бірден бір заңмен немесе бірдей шешімдермен шешіп тастау қиындау, күрделі. Ол идеологиялық мәселелер, ол әлеуметтік жаңағы тәрбие мәселесін алып қарайық. Вейп мәселесінде мәжіліс біз үлкен уақыт талқыладық. Зерттеулер жасадық. Мен өзім Аманат партиясы жанындағы білім беру, денсаулық сақтау мәселелері жөніндегі республикалық кеңестің төрағасымын. Біз өзіміз кеңесте барлық мемлекеттік органдар бар, сарапшылар бар. Екі ай бұл отырысқа дайындалдық. Отырыс 3 сағатқа созылды. Сол кезде мемлекеттік органдар және сарапшылардың бізге алып келген аналитикалық мәліметтер шын мәнінде адам шошытырады. Мысалы, тек қана вейпті алайық. Соңғы бір жылда 372%-ға вейпті қолдану, тұтыну өскен. Бұл бір. Екінші, бұл балалар мектеп оқушыларының арасындағы тұтынуы, жаңа сіз айтқандай, 4-7%-ға өскендігін көрсетіп отыр. Және, мысалы, осыдан 3 жыл бұрын бұл 7-ші сынып болса, 2022 жылы 2-ші сыныптан бастап балалардың тұтынып көрдім деген сараптамалық материалдары шын айтқанда бізді ойландырды. Әрі қарай біз неге мән бердік? Біз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының зерттеулерін қарастырдық. Ол жерде егер бала шын мәнінде тіпті 7-ші сыныптан бастап қолданатын болса, аптасына бір мәрте қолданса, айына там бір соншама 4 мәрте қолданса, жасы 40-қа келген кезде оның өкпе, тағы да басқа тыныс алу жолдары, ішкі органдарына қатысты оның мүгедектігі анықталатындығы, нақты мысалы біз үшін 40 жастағы азамат ол кәдімгі еңбекке белсенді араласатын мемлекеттің экономикасына көп түсінім жасайтын сондай еңбек нарығының белсенді қатысушысы болса, егер 7-ші сыныптан вейп тұтынған азамат болса, онда ол 40 жаста мүгедектігі бар, яғни мемлекетке түсім емес, керісінше шығын болатындай, өзінің өмірін тосқауыл жасайтындай факторлардың зерттеулерін біз шын мәнде таныстық. Сондықтан да бізде екі талқылауда, дискуссияда екі позиция болды. Біреуі
жесткое регулирование, қатаң түрде оны реттеу заңмен салық кодексында, тағы бір қатар жана кәсіпкерлік кодексында. Екінші мәрте жана сіз айтып өткен, біз осы аптада шешімді шығарған бұл айналымына, өндіруге, сатуға тыйым салу нормасы. Неге? Қазақстанда 6000-нан астам сауда нүктелері бар. Бұл кіші және орта бизнес. Біз 6000 нүктенің қасына тексерушіні қоя алмаймыз. Бізде арагідік мораторий секілді өзімізде шағын және орта бизнесті қолдау шаралар өтіп тұрады. Соның аясында біз балалардың денсаулығын қолымыздан істеп алмауымыз қажет. Сондықтан да бұл үлкен норма болды және бұл мәжілістің ортақ мәмілеге келген жеңіске жеткен нормасы деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде біз халықаралық қоғамдастықты, ата-аналар қоғамдастығын, сонымен қатар осы сарапшылар және ең бастысы денсаулық сақтау министрлігі мен оқу-ағарту министрлігі тарапынан толыққанды бізге аналитикалық, жалпы сараптамалық, талдамалық материалдар берілді. Бұл жерде тағы бір мәселені айтқым келеді, Серік Бейсейітұлы, сұрақ сізге арналады. Жалпы елде, мысалы, қазіргі таңда демократизациялық процесс жүріп жатыр, азаматтық қоғамды дамыту процесс жүріп жатыр. Егер жауапкершілікті кәсіпкерлердің өзі сезінетін болса, біз шын мәнінде әлеуметтік тұрғыда дамыған, әлеуметтік жауапкершілікті азаматтар сезінетін қоғамды өмір сүретін болсақ, онда әлгіндей шараларды қолданбай қоғамды кейбір жаңағы кері әсерден тайындыруға, мысалы, кәсіпкерлердің жауапкершілігін арттыру арқылы, немесе олардың бойындағы мынау патриоттық сезімге шақыру арқылы тиюға былай қарағанда болатын еді. Біз қазіргі таңда белгілі бір жаңағы заңдардағы қатаң бір шараларға барып отырмыз. Былай қарағанда сіздің көзқарасыңыз қандай? Жалпы бұл мұндай шаралардың болуы жастарға және кәсіпкерлерге елдегі нені үйретеді деп ойлайсыз? Кәсіпкерлерге кәсіптің де елге пайдалы кәсіп болу керек. Елге зиян келтіретін кәсіп ол болмау керек. Бұны өздері сезіну керек қой кәсіпкерлердің? Сезінуден бұрын бұны мемлекет ұстап тұру керек. Жалпы біздің конституция бойынша адамның денсаулығын, оның өмірін қорғайтын кепілдік беретін мемлекет қой. Енді осы тұрғыдан қараған кезде, анау кәсіпкер жұмыс істеп жатыр екен, сол істесін, ал біздің балалар мейілдеуге болмайды ғой. Ең бірінші адамның өмірін, құқығын, денсаулығын сақтау керек. Мен бұл жерде айтып отырғаным, әрбір кәсіпкердің өзі баланың болашағы үшін жауапкершілігін сезіну керек. Мен бәрін түсінемін, бірақ ол ондай процесс өте ұзаққа созылады. Не бары осы 2-3 жылдың ішінде вейптің өсіп кеткені керемет жағына келтіріп отыр ғой. Тіпті 2-3 сыныптың балалары. 2-3 сыныпқа дейін барды. Олардың, біздің кәсіпкерлердің отансүйгіштік сезімі оянғанша, олардың жауапкершілігі бойынша, тіпті туысымен вип тартып тастайды ғой. Сондықтан да мемлекет өте дұрыс бұл кезде жасап жатыр. Мемлекет өзінің жауапкершілігін сезіп отыр. Президенттің басқаруымен қазіргі уақытта осы жұмыс өте жақсы, мен өте қолдаймын мәжілісте осы заң қабылдағанын. Ал жалпы енді заң қабылданады, бірақ заңды орындау процесі бар. Ол қалай болады екен? Міне заң тұр, ол өзін өзі жұмыс істемейді. Яғни бұнда біріккен қоғамның жұмысы керек. Мысалы, мектептерді алатын болсақ, мектепте жаңағы класс жетекшісі бар, ата-аналардың комитеті бар, аудандық әкімшілікте комиссия бар, жасөспірімдер туралы. Полицияда инспекция бар, мектептік инспектор бар тағы да. Солардың бәрі бірігіп істесе, координация дейді, үйлестіру болса. Мысалы, прокуратура жағынан, мен өзімнің жеке прокуратурадағы практикамды айтып, Қарағанды облысында мен осыны істеген кезінде. Сонда біз 2 жылдың ішінде 58%-ке жасөспірімдердің қылмысын төмендеткенбіз. Совет өкіметі кезінде педагогикалық отрядтар деген болған, студенттер жаңағы семьяларды аралап, әсіресе жағдайы жаман семьялар, ата-аналары шетіндердің сондайларды қарап жүретін. Сол, яғни бүкіл қоғам қол ұшын беруге болса, бірігіп кірісу керек. Бұл жерде бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін дамыту үшін бұл да тәрбие, бұл да патриоттық мәселе. Мемлекет тарапынан мемлекет басшысының өзі қатты айтты ғой, бір рет жинап алып,
әлеуметтік жауапкершілік мәселесін ойлаңыздар, соның айтқызуға жеткізді, шын айту керек. Бірақ заңнамалық тұрғыдан қарайтын болсаңыздар, бізде қазір қай заңнама болсын, міндетті түрде бизнесқа, дуым бизнес деген бір өзінің қағидаттары болды. Тіпті мектептің құрылысы, оның сапасы, қауіпсіздігі деген кезде, кейде бизнесқа шын мәнде өте қатты қолдау жасалған мәселелер бар. Біз қазір оны қайттан келіп, қайтадан қарастырып, қайтадан жөндеп жатырмыз. Мүлдем, иә, мүлдем босатып жіберген мәселелер бар. Бірақ менің ойымша, бизнесте әлеуметтік жауапкершілік болу керек. Егер ол болмаған күнде, жаңағыдай мемлекет тарапынан қатаң қадағалау болу қажет. Енді тағы бір мәселенің ұшы бар. Біз мемлекет туралы айттық, мемлекет қандай шараларға бару қажет, заңдық тұрғыда шектеулер болу қажет. Сонымен қатар кәсіпкерлердің өзінің жауапкершілігі болу қажет деген әңгімені айтып отыр. Оның сыртында балалардың өздері сатып алмайтындай қоғамда өмір сүру үшін, баласы тәрбиелі қоғамда өмір сүру үшін біздегі білім мазмұнында қандай жаңартулар, жаңалықтар болу қажет. Өйткені қазіргі таңда мысалы мектептерде сын тұрғысынан оқыту, ойлану оқытыла бастады. Оның сыртында қаржылық білім мектептерде берілмейді. Заңдық тұрғыдағы білім берілмейді. Жас балаларға арналған мен осы күнге дейін бірде бір заңдық брошюраларды немесе таратылатын көрген жоқпын. Жас балалар түгелі үлкен ересек адамдардың бойында мысалы саналы жаңа құқықтық сауат қалыптаспаған. Осы ретте мектеп қабырғасынан балалық шақтан осы заң қағидаттарымен педагогикалық қағидаттарды сын тұрғысынан ойлауды қаржылық тіпті жаңа айтып жатырмыз игроманияға ойын құмарлыққа беріліп кеткен жастарымыздың бір бөлігі деп осылардың барлығын мектептің қабырғасын табалдырықтан бастап қалай қалыптастыруға болады кешенді түрде жаңа бір шешім айтылды кешенді түрде атқарылу қажет деп тағы қандай шешім ұсынасыз енді менің ойымша да қазіргі таңда бізде 2016 жылдан бастап бір жаңа стандарт қабылданды ғой білім функционалды болу керек бала алған білімін өмірде қолдана білуі қажет мен бір ғана мәселені айтқым келеді бізде Есназарова деген апамыз бар география пәнінің жалпы оқу бағдарламасының авторы ол кісінің авторлығындағы география пәні біздің жер қойнауының барлық байлықтарын, табиғи ресурстарды біздің балаларға көрсету Қазақстан бойынша. Сол өндіріске негізделген моноқалалардың географиясын, жалпы су ресурстар географиясын қайтадан қарастыру. Менің ойымша, біз әрбір пәнге осындай бөлек мазмұнға қатысты. Бізде қазір не маңызды? Біз жер қойнауын пайдаланушы мемлекетпіз. Жер қойнауын пайдаланушылардың жауапкершілігін, жер қойнауын пайдаланушылардың ғылымды дамытуға, экономиканы дамытуға қатысты мәселе мектептің программасында болу қажет. Бүгін ол дәл сол кең деңгейде қарастырылып отырған жоқ. Біз бұны оқу ағарту министрлігіне шақырып айттық та. Екінші құқықтық сауаттылыққа қатысты. Я, біз заң үстемдігі тәртіп қағидаты туралы қайта-қайта айта бастадық. Неге? Өйткені отбасылық зорлық-зомбылық белең алып. Біз қанша заңды өзгертсек те, қанша қатаңдатып жатсақ та бұл мәселе қайта-қайта ұшы шығып келе берді. Я, біз жазаны қатаңдату мәселесін қазіргі таңда қолға алдық, біз заңды күтіп отырмыз жобасын. Бірақ дегенмен бұл да тәртіпке, бұл да тәрбиеге байланысты. Бұл да отбасымыздағы шын мәніндегі мәдениетке, қоғамдық мәдениетке байланысты. Енді менің ойымша, біз құқықтық сауаттылықты бір пәнмен шектемеуіміз қажет. Біз химияны өттік пе? Химия болсын, математика болсын, физика, биология болсын, әр қайсындағы әр тақырыпқа біз құқықтық сауаттылықты енгізуіміз қажет шығар. Бұл тіпті қыз баланың тәрбиесі болсын, ер баланың тәрбиесі болсын, отбасылық зорлық-зомбылық болсын, ресурстарды пайдалану болсын. Енді көп мәселе. Негізі шет мемлекеттерде өзіңіз білесіз, кез келген пән оқытылғанда сол пәннің этикеті. Иә. Мысалы мен этикет оқытылады. Бізде де солай болды мүмкін. Мысалы қаражат жұмсау, қар жұмсаудың этикеті. Заң? Жалпы мен айтып отырмын ғой, жүйелі деп. Ол үшін бізде ұлттық бағдарламалы болу керек. Құқықтық ағарту ұлттық бағдарламасы. Яғни бүкіл мемлекетке қамтитын. Мемлекеттің бүкіл жастарында, балаларында, үлкендердің де, жұмыскерлердің де, ғалымдардың да бәрінің құқықтарын кешенді. Кешенді болу керек. Яғни мемлекеттік құқықтық бағдарлама болу керек, менің ойымша. Содан кейін бір осыдан кейін тармақ-тармағымен кетеді. Жастарға арналған? Жастарға арналған, тіпті өзіміздің жас үлкендерге де арналған заң керек, олардың да өзінің ерекшелігі бар. Содан кейін жұмыскерлердің де, кәсіпкерлердің де бәрінің құқықтық сауаттылығы болу керек. Онсыз болмайды.
Мен тағы бір айта кетейін дегенім, құқықтылық, сауаттылық деген жай біз айта берсек ол келмейді. Қимылдау керек, жұмыс істеу керек. Міне, қазіргі уақыттағы біздің енді бастауымыз бар, бірақ ол тек қана бастау деп санаймыз. Заңгерлер одағы қазір соған дайындалып атыр, программасын бәрін түгел дайындап атыр. Қаржы іздеп атыр. Тегінен тегім ешкім жай жұмыс істемейді. Жай тегін көмек дегендер бар ғой, бірақ ол айына бір рет бола ма, жүйелі түрде болу керек. Мектептен бастап, тіпті отбасынан бастап, соның бәрі заңмен реттеліп, ол заң бәріне түсіндірілу керек. Дұрыс. Заң бар, бірақ оны... Әртүрлі тілмен, конституцияның не екенін білмейтіндер бар ғой. Біз оны сайлауда көрдіқ, естік талай. Ешқандай сайлау туралы заңды оқымағандар бар ішінде. Өздері кандидат болып жүргендер бар. Ал басқа халқының несіне оқиды онда? Яғни біз өте қазіргі уақытта төмен жағдайда тұрмыз, құқықтық сауаттылық жағынан. Енді менің ойымша, біз мысалы буллинг бойынша қанша бап бар, балалар білу керек. Егер бала бір-біріне буллинг жасайтын болса, қандай құқықтық соның салдары болатындығын түсіндіру керек. Ал енді қазіргі таңда оны кім класс жетекшісі түсіндірсін дейді. Класс жетекшісі, әрине, оның өзінің басқа функционалды тапсырмалары бар. Психолог түсіндіре ме? Немесе ол шын мәнінде сабақта түсіндіріле ме? Мектепте кәдімгі үлкен жиналыстар бола ма? Соның барлығы нақты нормативті қарастырылуы қажет. Екінші, буллингтен бөлек мына әлеуметтік желідегі буллинг. Бұдан бөлек бізді мысалы жан түршігерлік қыздарымыздың қатыгездікпен бірін-бірін сабап соны телефонға түсіріп оны таратуы. Бұл да біздің таңда мысалы моральдық тұрғыдан жастарымыздың келбетінің бір сондай қатыгездікке бой алдырып бара жатқандығы. Өткен жолы мысалы бір фильмді, телесериалды біз тоқтаттық көрсетуді. Бірақ мәселе тоқсат көрсетуде емес, оны балаға түсіндіруде. Бұл дұрыс емес. Бұның салдары, құқықтық салдары дұрыс емес дегенді түсіндіруде, әрине менің ойымша бізде жұмыстарды қайтадан жандандыру қажет. Мысалы, біз өңірлерді аралап халықпен кездескен кезде, әрбір қабылданған жаңа заң нормаларын тоқталған кезде, шын мәнінде менің осы жолғы түсінгенім, біз 3 ай сайын, 4 ай сайын халықпен кездесіп, жаңа қабылданған заң, оның нормасы осындай, салдары осындай болады деп түсіндіру жұмысында маслихат депутаттармен белгілі бір десанттық топтармен шалғай-шалғай ауылдарға барып, соны түсіндіру менің ойымша ол бір қажет болып. Біз қазір ақпараттық дәуірде өмір сүріп жатырмыз, ақпарат көп, жастарымыз шатасып жатыр. Бірақ ақпарат тәрбиеден бұрын жастарға жетіп жатыр. Үлкен қоғамдық мәселе меніңше осы секілді, және бұл мәселемен күресте мемлекеттік барлық органдар, бұл заң шығарушы органдар болсын, бұл атқарушы органдар болсын, бұл тәрбие мекемелері болсын, қолданушы органдар барлығы бірлесіп жүйелі түрде жұмыс жасауға қажет. Студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңізге, ой қосқандарыңызға рахмет. Бізді келер аптада, дүйсенбіде, сағат 19:00-де прайм-тайм хабарынан күтіңіздер. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.